Құрылғанына 2 жыл болған Астана балет хореографиялық ұжымы өзінің ауқымды қойылымын ұсынуды жоспарлап отыр. Осы айдың соңында көрерменге жол тартатын премьера «Әлем» деп аталады. Спектакльдің бейнелік тұжымдамасы әзірге құпия, мамандар тек бұл шығарма түрік эпосының негізінде жасалады деп отыр. Дайындық барысымен Индира Бегайдар танысып қайтты. Балет тылсым өнер. Ол бейтілмен көркемдікті, әсемдікті, сұлулықты бейнелейді. Ал бұл қойылым ұлттық хореография мен классикалық заманауи бидің қосындысы болады дейді Ресейдің белгілі хореографы Никита Дмитриевский. 15-ке жуық елде түрлі премьера қойған тәжірибесі мол маман елімізге арнайы шақырылыпты. Мақсаты қазақстандық жаңа жобаны жұртшылыққа ерекше, естен кетпестей етіп ұсыну. Бұл менің Қазақстандағы алғашқы қойылымым. Мені осы жерге өз тәжірибемен алмасуға шақырғанда қатты қуандым. Себебі қазақстандық балет өнері өте жоғары деңгейде дамыған. Мен дайындап жатқан биші қыздарға да қайран қалам. Өте мықты жоғары дайындықтан өткендері көрініп тұр. Әлемдік дәрежеде өнер көрсетуге лайықты олар. Никита Дмитриевскийдің айтуынша, бұл туындының шоқтығы биік болады. Қойылымның музыкасын этнокомпозитор Болат Гафаров, либреттасын ақын Болат Қайырбеков жазды. Оған Астана балет хореографиялық ұжымының барлық бишілері қатысады. Қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Түске дейін 4 сағат, түстен кейін 4 сағат, тіпті сенбі жексенбі күндері де тоқтамайды. Бастысы көрермендердің алдында ұялмастай болуымыз керек дейді мамандар. Өйткені сонау 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан қалыптасқан қазақ балет әрқашан биіктерден көрініп келеді. Астана балет Қазақстанның ұлттық би өнерін әлемдік қоғамдастыққа көрсететін имиджтік жоба. Біздің құрылғанымызға аз уақыт болса да, өз көрермендеріміз, өз аудиториямыз қалыптасты. Репертуарымызда 50-ден астам би бар. Алдағы мақсатымыз айқын, жоспарымыз ауқымды. Осы әлем премьерасы бізге тың серпін береді деп сенемін. Бұл ерекше жоба тың бастама. Оны 10 мыңға жуық адам тамашалайды деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар хореографиялық ұжым дәл осы шығармамен әлемнің кем дегенде 10 еліне баруға бел буыпты. Бастама жаман емес. Еліміздің талантты, талапты балет өнерінің саңлақтарымен қатар Никита Дмитриевский сынды білікті мамандарда барын салады. Өйткені біздің мақтануға, мақтауға тұрарлық өнеріміз жетеді. Индира Бегайдар, Дидар Елеу, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.